коронавирус, коронавирус, коронавирус. Және тағы да коронавирус. Ел аузында жүрген бұл сөздер біреуін үрейлендіріп отырса, басқалары мүлдем мән береді де жатқан жоқ. Бұл атышулы аурудың қауіпті екенін біріміз білсек, біріміз білмеспіз. Бірақ та бұқаралық ақпарат құралдары барлық халықты үйде отыруға және вирустан сақтануға шақырып жатыр. Иә, барлығымыз үйде отырудан жалықтық. Сабағымыз да қиындады, жұмысымыз да қиындады. Бірақ та бұл қиын қыстау кезеңдерден тезірек құтылудың жолы біздің бірлігімізде. Құрметті қазақ елі, тәртіпке бағынайық, дәрігерлерді тыңдайық, маска тағып, тазалықты сақтап, қолды жиі жуып жүрейік. Ең бастысы, үйде отырайық. Ел болып үйде отырсақ, мына вирустан тезірек құтыламыз. Қазақтың басына қандай күн түссе де біз бәрібір жеңіп шығамыз. Себебі біздің күшіміз бірлікте. Біз біргеміз.